Не үшін Арсенал? Барса есть Барса. Футбол көретін адам бәрібір Эл Классико көреді ғой. Бірақ әрине Анри ғой ол. Энфилдта ойнаған 4-4. Осы матчта ұялсаң да істеп жатырсың сен. Жігіт таңдасаң Арсенал фанатын таңда. Арманыңыздағы Арсенал. Жозе Мауриньо деп айтады. Негізі Анчелотти ол. Аңыз ғой ол, аңыз легенда. Бірақ үміт бар әрине. Мен бір ойынын көрген емеспін Мессині. Құрметті спорт сүйер қауым, неге офсайд подкастының продюсерлерінің шешімі бойынша біздің подкастта букмекерлік кеңселер, арақ, шарап, темекі, немесе де басқа да денсаулықпен сіздің қаражатыңызға зақым әкелетін жарнама ешқашан болмайды. Егер де сіздер біздің ауқасы спорт қозғалысын қолдағыларыңыз келсе, каналды донатпен қолдауларыңызды сұранамыз. Біздің деректер осы видеоның сипаттамасында жазылады. Ассалаумағалейкум, құрметті футбол көрермендері. Бүгін бізде неге офсайд подкастында бізде қонақта Шыңғыс. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Рахмет. Сол, бастайық. Не үшін Арсенал? Не үшін Арсенал деген сұраққа жауабы 1998 жылы табылған. Енді ол кезде мен жасым 11-де. Мен негізі өзім 11 микрорайон деген район бар. Сол жерде өскенмін. Кішкенде бүкіл балалық шағым кезі сол жерде өткен. Ол район тек сол футболмен өмір сүрген. Азанда 11-де шығамыз. Жазда кешкі 9 күн батқанша ойнайтын едік. Сондықтан сол өмірдің бәрі футбол болғандықтан ең алғашқы енді былай осознанно дейді ғой, жаңағы бірінші әлем чемпионаты сол 98 жыл как раз көріп неткен. Сол жерде матч көріп отырып, жаңағы Голландия Аргентина матчы болған. Енді сұмдық матч күшті. Денис Беркамп деген ойыншы алдап, финт жасап, Аргентинаға гол соққаннан кейін, мынау кім, мынау Денис Беркамп деп бір үлкен ағаларымыз айтқан, ол қай жерде ойнайды деп, сол Арсеналда ойнайды деп, маған мынау ойыншы ұнайды деп басталған. Сол 98 жылдан бастап, онда мен Арсеналға жанкүйер боламын деп сол кезде шештім. 98-ден қазір уже 18 жыл болып қалыпты. Мен бір не ескенем, Арсеналға болеть ету ол адамды сабырлыққа тартады деген. Сабырлық тартады, күледі ғой жаңағы. Жігіт таңдасаң, Арсенал фанатын таңда, ол преданный болады деп жазды. Ол шынымен берілмейді. Арсенал фанаттары енді негізінде сол 2000 жылдардың басынан бастап жанкүйер болған адамдар ғой, негізінде көбінесе. Қазір жастар азау, Арсеналға болеть етеді. Жастар енді міне соңғы 1-2 жыл болмаса, Артета келіп, нәтиже көрсетіп, содан басталған. Негізі бар, фанаттар жоқ емес, бар. Бізде мысалы Шымкентте Арсенал фан клубын құрғанбыз біз, мен екі досыммен бірге. Осыдан 2 жыл бұрын. Ақырындап, уже қазір табан 30-ға жуық адам бар. Оның ішінде енді әрине көбісі 30-дан асқандар, бірақ жастар да бар арасында. Ол да қуантады, кеп жүреді ойындарға, сондықтан. Енді көбінесе 30+, бірақ жастар да қосылып жатыр. Іздедім, көп іздедім Арсеналдың фанаты. Менде ПСЖ-ның фанаты болды бізде қонақта, Ордабасының, Барселонаның, Реалдың, основной солар ғой. И айтады, АПЛ-дан біреуді шақыру іздеп болды, и мен сізді таптым, рахмет келгеніңізге тағы бір рет. Так, Арсенал неге Лига чемпионовты аламады осы күнге дейін? Не жетіспейді деп ойлайсыз? Сәттілік жетіспеген шығар енді. Бірақ енді сәттілікті ол бір бөлік қой негізінде. Осы 2006 жылы жақсы мүмкіндік болған, Барсамен шығып, полуфиналда Вильярреалды ұтып, финалда негізі Анридің сол кезде дүркіреп көрген кезі ғой, 2006 пик еді Анридің негізінде. Бірақ сол жерде енді өкінішке орай Лемон удаление болып, все равно енді Барса есть Барса, 10 адам қиын. Ол Барса түгіл любой командамен ойнасаң, 10 адам қиын, тем более финалда, настрой басқа. Сөйтіп удаление алып, 2 гол жіберіп ұтылып қалды ғой, әйтпесе ұтып тұрған жерінен. Бірақ содан кейін енді кетті жаңағы спад дейді ғой, өзі сәтсіздікке ұшырап бірталай жыр. 20 жылдай болды, мысалы, енді өз қалпына келіп жатыр. Уже Артета келгеннен кейін, мәне биыл чемпион болады, АПЛ-да дейміз, чемпион болмай қалады. Жоқ, мәне биыл дейміз, уже неше 4-5 жыл болды ма? Артета келгеніне? 4-ші сезон ғой, полноценный. Уже каждый андай жыл сайын сондай болып жатыр да. Мәне биыл чемпион болады десек, чемпион болмай қалады.
характер жетіспей жатыр ма, не жетіспей жатыр? Негізі характер жетіспеген еді басында. Енді өткен сезоннан бастап характер пайда болды. Бірақ осы сезон действительно соған куә болдық. Мысалы Реалмен өткен ойында. Соңғы бір 10 жылдай болмаған характер болмаған ойын көрсетті мысалы да. Әйтпесе Бернабеуді ұту деген негізі ол әргі командаға қолынан келе бермейді. Сондықтан енді осы жыл мүмкін нәтиже көрсетпесе де, ендігі жыл енді бір-екі шабуылшы алса, сапалы, мүмкін енді. Сеніміңіз бар ма, ендігі жылы чемпион болады деген АПЛ-да? Бар, иә. Бірақ енді трансферлік нарықта сапалы жұмыс істесе, жақсы өзі сәйкес келетін ойыншыларды алса, сапалы нәтиже көрсетсе болады. Тем более мына Манчестер Ситиде спад басталды. Соңғы 10 жылда. Манчестер Сити уже бір-ақ жылда өзіне келе алды ол команда. Енді ол әшейін не ғой ол? Мысалы, вариант, версия ғой. Мысалы, Манчестер Юнайтед пен Челсиде қазір перестройка болып жатыр. Қанша жыл, 3-ші сезон кетті. Арсенал 10 жыл сондай жүрді. Арсенал, еще не факт, что Манчестер Сити ендігі сезонда топ ойнайды. Ол жерде Де Брюйне кетеді. Талай кетеді. Бернардо Сильва кетеді. Мысалы, Эдерсон кетсе, Асано Кастак кетсе, ол енді жас ойыншыларға бір-бірімен ойнап үйрену 1-2 сезон керек деп ойлаймын. Арсеналдың қай ойынын қайта-қайта көрер едіңіз? Негізі ең есте қалатын ойындар көп, бірақ енді свежий дейміз ғой, жақында. Қызып тұрған. Қызып тұрған, мынау 1-8 финалы Реалмен. Бірінші ойыны ма? Біріншісі де, екіншісі де. Біріншісі әрине 70%-ға сол кезде шешіп қойды деймін, сондықтан керемет эмоция болды. Ондай эмоцияны мен мысалы біраз жыл болды сезбегенмін. Сондықтан ең жақын арадағы сол 3-0 Эмиресте ұтқанымыз, Райстың не деген ана 2 гол мүмкін бүкіл лига чемпион тарихындағы ең үздік голдардың бірі енді. Әрине. Жуниньо Пернамбукану бар, бірақ енді топ бір 10-қа. Есте қаралық. Топ 10-та ана 2 штрафной әлі тарихқа қалады деп ойлаймын. Оның екінші ойын енді Энфилдта ойнаған 4-4 Аршавиннің покері. Ол енді ұмытылмас кез. Не деген, мен как раз досым бар, Ливерпульдің фанаты, екеуміз бірге көргенбіз соны. Ойбо. Ана жерде не деген, бірақ кішкене қалды аяқ жағында анау Бенайын есеп теңестіріп, әйтпесе Энфилдте мысалы тарихта өзі негізі 2 ойыншы болған покер салған. Сондықтан 2012 жылы Аршавиннің пик кезі сол ойын, және де үшінші сол как раз Аршавинның кезінде Кубок лигиде 1-8 финалда Арсенал рейтингке 4-0 өтіліп жатқан. Сөйтіп аяғы 7-5 болды. 12 гол соққан. Енді бұл мен анау 4-0-ден кейін анау болельщиктердің шығып кетіп бара жатқанын көргем. Олар кейін жаңа қызық болды ғой, далада, метрода естіп жатқандары болды. Өздері кейін артынша интервью берген. Мы пожалели, что ушли деген сияқты. Конечно, ондай. 4-0 ұтылып тұрып, ойласаңшы. 7-5 дополнительный время отқан. 12 гол бір матчта көру, ол хоккейный матчта да көре алмайсыз. Сондықтан енді осы 3 матч мүмкін Арсеналдың тарихына мен әлде де біз ана обзорларды қайта-қайта шығарып көреміз. Обязательно ғой. Мықты сәттер ол. Ал сіз үшін Арсеналдың тарихында ең мықты игрок кім? Әрине Анри ғой ол. Мен енді өзім жеке Денис Беркамптың жанкүйері бола тұра, енді статистика бойынша, жетістіктер бойынша әрине ол Анри. Анри, ол жалпы мысалы ең үздік АПЛ-ның тарих бойынша ойыншылардың 10-дығына кіреді ғой, тізім бойынша. Соққан голдар да, техника жетістіктері бойынша, мысалы анау жеңілмеген, бірде матч жеңілмеген сезон болды. Содан кейін енді әрине ол Анри деп жетістік деп ойлаймын. Анридің анау несі көргенмін мен, егер сіз көрген болсаңыз, анау Анри мынандай техникасы болған ғой, судья несін свисток шалмай тұрып, ол тебетін болған ғой, штрафнойды, білесіз ба? Сол кезде хитростер еді ол. Хитрості. Кейін ол тепкен кезде судья жоқ, қайтадан ұрасың деген, и ол судья шалады свисток, и ол ұрады, гол болады ол. Кейін судьяға қарайды да, болама осылай ұрсам дейді ғой. Ол, по-моему, Манчестермен болды ғой ол матч. Білмеймін қай команда болған, бірақ сонысын көргем. Тарихи
ролик қой ол. иә сөйтіп істеген бүйтіп Ең судья соңғы. бүйтіп отырады да бүйтіп сөйлейді Иә, судьяға иә, қарап болады ма болса Ә, енді ол кездерде өзі жаңағы Манчестер мен Арсеналдың иә ең басты противостояниясы болды. английский эл классико еді ғой Кезінде қазір жаңа уже. күледі ғой барлығы, судьялардың барлығы. Қазір ғана Реалды күледі ғой. Ә, Кезінде тура солай Манчестер Юнайтед деп күлетін бәрі. Өйткені барлық жаңа судьялар да, спонсорлар да Манчестерге жақтайды, жақтасады деп жаңағы. Сол кезде ол сол волнамен болған бір сәт. Анридің. мен андай оқыған едім Англияда ең қымбат сатылатын билет Арсеналдікі дегенде мен таңғалған едім. Соны білетін бе едіңіз сіз? Иә, білем ол. Мен ойладым, Жыл сайын мен сондай. ойладым Манчестердікі шығар деп. Бірі. Ол кейбір сезондарда ең қымбат болмайды, бірақ ең қымбаттың бірі қанша жылдан бері. Енді ол мысалы астаналық команда ғой. Лондон деген енді әлемдік Астана ғой былай қарағанда. Астаналық команда. Ол да жаңа бір фактордың бірі де қымбат болған. Столичный. Иә, күшті. Ал Арсенал тарихында ең мықты тренер деп сұраймын ба или сұрамай-ақ қоя берейін ба? Оны енді бәрі білетін шығар. білеміз ғой енді Арсен. Арсен Венгер 22 жыл тренер болған. Енді Құдай қаласа жаңа болсын. Артета соның ізінде 22 болса да бір 12 жыл нәтиже көрсетіп болса да біз қуанатын едіміз. Мысалы мен ауыстыру керек деп ойламайсыз ба? Жоқ, жоқ. Қалу керек па? Дұрыс қой, әр ненің өз несі бар, өз бағдарламасы бар, стратегиясы бар, соған келе жатыр. Осы жылдық ойын енді көрсеткіш. Осыдан 10 жыл алдында өткен сезонның бірде бір ұқсамайды. Осы жыл ойын пайда болды. Баяғыда мысалы тек қана сол флангпен жүгіріп, ана Уолкоттарды қосып, Месут ойнаған сезондарда ғана брейк жаңа через центр ойнайтын еді, қалғандар бәрі тек не жоқ, стратегия жоқ, Загидондар бәрі. Қазір енді осы жыл кішкене стиль қайта сол Арсеналда стилі пайда болды, баяғы пас ойнайтын кезінде де Арсеналда айтатын ғой, былай қарағанда Барселона филиалы жаңағы не дейді, мысалы АПЛ-да, өйткені кезінде жаңа Фабрегастен дүркіреп тұрған кездері, как раз Фабрегас испанец қой. Сол паспен ойнау стиль, ана баяғы Уилсердің легендарный голы. Осы сезон енді сенім бар, ойыны өзгерді деген Артетаға сенеміз. Үміт көп. Давайте мынандай Арсеналдың ең есіңізде қалған гол. Гол? Иә. Денис Беркамптың голы ол Ньюкаслға. Ол жалпы тарихтағы ең үздік гол болып саналады сол Арсеналдағы. Өзі бүйтіп алдап, шетінен лақтырып, бұрылып, защиттың артынан шығып берген гол анау енді. Райстік емес па? Жоқ, Райстікі бірі деп болады. Иә, бірақ ең күштісі ондыққа кіреді Райстікі. Мен даже үштікі деп айтамаймын, өйткені мына жерде не деген голдар бар. Бірақ ең мықтысы Денис Беркамптікі ғой, Ньюкаслға салған. Сол 2000 жылдар басы керемет гол болды. Ол жалпы АПЛ-дың тарихына ең мықты голдардың бірі. Анридің голы бар, Манчестерде соққан бүйтіп көтеріп ұрып жіберген мысалы. Арсеналдың голы дегенде Озилдікі еске түседі. Озилдің ана техникасы. Озил в основном пас берген, бірақ бір-екі голдар бар, ана Лига Чемпионов. Алғашқы голы. Озилдің алғашқы голы ең керемет деп ойлаймын мен. Ана бір касаниемен прострел беріп жатқан ең мықты гол, әдемі. Қалай жалпы сізге атмосфера ұнап жатыр ма? Уэмбли ғой, Чымкентте спорт бар, если келіп көреміз десеңіздер, футболды көретін жер таппай жатқан болсаңыздар, Уэмбли деген жер бар, Чымкентте. Келіп, өз жерде әдем атмосферамен футбол көрсеңіздер болады. Ал біз жалғастырамыз. Шыңғыс мырза, енді лайв футболға өтсек. Лайв дегенде енді қазір болатқан жағдайға өтсек. Не деп ойлайсыз? Арсенал шыға ма финалға? Мүмкіншілік бар ғой негізі. Статистикада бір гол в принципе. Жоқ, онша қиын емес негізі. Жоқ, сізде сенім бар ма? Сенім бар, иә, сенім бар. Енді 1-8 финалда мысалы Бернабеуде ұтты ғой. Неге Францияда ұтпасқа деген ғой, неге ұтпасқа деп. Үміт бар, енді бір гол, енді 2 гол, 3 гол емес, дұрыстап дайындалса шығу болады ары қарай. Бірақ енді әрине қиын болады. ПСЖ ноябрьде Арсеналмен ойнаған ПСЖ емес ол. Иә, мен ойлаған едім 2-0 ұтқан Арсенал олар қиын емес шығар деп трансферлық жаңағы нарықта жақсы жұмыс істеп, сапалы ойыншылар алып, тактика ауыстырып, осы қаңтарда мүлдем ол басқа ПСЖ. Өзі жалпы жеңіс бойынша Европада рекорд ұрып келе жатыр ғой ПСЖ.
жаңағы жеңіс саны бойынша Иә. бүкіл Еуропадағы команданың арасында. Сондықтан оңай болмайды. Ливерпульде мысалы матчты көрдік қой PSG-ны. бірақ сенім бар. Сенім бар әрине. Ал Бір гол. Қайта финалда кімді көргіңіз келіп жатыр Арсеналмен? негізі Барселона повтор болса, енді керемет болатын еді. Кезінде сол Лемон удаление болмағанда, жаңа мүмкін ұтатын еді деп. Басқаша өлең болатын бе? Ол дұрыс қой, он адам. Сол үшін енді Арсенал Барселона шықса, енді керемет жаңағы ремонтада дейді ғой, жаңағы сол возрождение, реванш болатын еді жақсы. Сол нелерден уайым болмады ма сізде? Анау 3-0-ден кейін барлық ремонтада деп Реалда не болып кетті ғой, шу болып кетті ғой. Давление жасап, қысым жасап, әдейі енді істеп, стадионның крышасын жабамыз, айқаймен басамыз деп. Енді біз көрдік қой, психология түрде команда жақсы дайындалса, оған ешқандай стадион кедергі бола алмайды. Соны дәлелдеді. Солысы маған қатты ұнады. Ол жаңа командада характер пайда болғанның белгісі. Сол үшін мен мысалы ризамын. Сол үшін осы сезон болмаса да ендігі сезон қатты сенемін. АПЛ-да чемпион болуына ма? Жалпы АПЛ-де де, ЛЧ-да қазірдің өзінде негізі жаман көрсеткіш емес қой. Ол бекерге шыққан жоқ. Екінші орын мен полуфинал деген ол жақсы көрсеткіш. Бұл жерде әрине бәрі үйреніп қалды, Реал тек қана ұтса, ұтпаса сезон провален деген ол негізі дұрыс емес. Былай жалпы план нелер болғанша, план минимум сол полуфинал, финалдар ғой негізінде. Екінші орын деген. Сол үшін осы сезон жақсы көрсеткіш. Арсеналдың поражениясынан кейін Реал Мадридтің болельщиктері бәрі андай ойбай Анчелотти кетсін, ойбай мынау кетсін, анау кетсін деген әңгімелер болып жатыр да. Ешкім ойлап жатқан жоқ та. Анчелотти келді да, 2-3 жылда 2 рет чемпион қылды да. 16 игрокпен чемпион қылды. Как будто бір Лестерға, Липсвичқа ұтылғандай болды. Ешкімге бүйтіп бір 4 жыл тренер болды, ештеңе алмаған сияқты аңлаған не көрсетіп жатыр да. Жаңағыда мен айттым ғой сол үміт. Ожидание үлкен да. Сол үшін олар үшін жаңа ЛЧ алмаса сезон провален кетсін, ол дұрыс емес. Ол негізі Анчелотти, ол әркімнің тренері, ол қолынан келе бермейді. Аңыз ғой ол, аңыз легенда. Карло Папа бекерге. Анау сәл Арсеналдан шегініп мынаны сұрақ қояйын сізге. Эл Классикода көрдіңіз ғой? Соңғысын кубокта. Оған Эл Классикоға дейінгі болған жағдайға қалай қарайсыз? Судьяларға деп әңгіме айтып. Мен шын айтсам, Испанияны қатты көрмеймін да. Қатты жан көрмеспін. Жоқ, футбол көретін адам бәрібір Эл Классико көреді ғой. Бірақ көремін. Енді болады ғой ондайларда. Болады. Енді ол мен қазір жеке менің не ойым ғой. Сіздің ойыңыздың ойын. Бірақ мен обзорды негізі көрдім соңғы кубокта. Бір-екі момент штрафной пенальти берген емес, негізі берген жоқ Барселонаға деп ойлаймын жеке өзім. Бірақ судья менен жақсы деді солар, поэтому берсе береді. Мүмкін ол кезінде де біз анау судьялардың бәрі Манчестер Юнайтедқа көмектеседі деп жүрдік қой 2000-2010 жылдары. Бірақ мүмкін ол жаңағы ұтылған адамдардың ішкі ашуы шығар, сондай да. Айтады, мынандай да, ол матчқа дейін әңгіме шығарды ғой Реал Мадрид. Құртсын, басқа судья болсын деген нәрсе. И матчтан кейін маған жазып жатыр да, Барселона деп, деп жатыр, ұялсаңдар, сәл ұялсаңдар, осы матчта ұялсаңдар деп жатыр да сәл. Сәл бет бар ма деймін да, жоқ қой, судьяны сатып алған. Мен видео түсірген ғой тиктокта, прикол ұстап, мен Барселона фанмын, прикол ұстап тиктокқа салған. Сылтау іздеңдер деген ғой мен, Реал фандарға. Сылтау соғы, судьяны сатып алған Барса. Енді ол жаңағыдай ғой енді, мүмкін жас жанкүйерлер шығар. Біз енді талай нелерді көрдік қой, талай жеңісті. Қанша жыл болды уже? Сіз енді 17 жыл болды ғой, 98-ден 17 жыл болды. Жоқ, 17 емес, 27 жыл екен. Жанкүйер. Представляете, шатаспен 27 жыл екен. 98-ден. 28 жыл болды. Мен 97 жылғында, мен бір жас болғанмын. 27 жыл. 27 жыл деген ой, не деген сұмдық, ол... Енді жаңағыны... Реалдың фанаттар көтере алмайды ғой, 27 жыл кубок алмаса.
27 жыл мен жанкүйермін, бірақ кубок алмағалы 2004-тен бері. Жоқ, енді Лига чемпионов по-любому күтіп жүргенсіз ғой сіз. Енді болады енді ондай. Реалдың болельщиктері жас қой көбіне анау. Иә. Роналду 2000 сол 10 жылдар Роналду өткен кездерден бастап пайда болғандар ғой. Ман Ситидің болельщиктері сияқты. Екеуінің составын салыстырамыз, ПСЖ мен Арсеналдың. Рая или Донарума? Енді бір матчта алғанда, мысалы, енді өткен бірінші матчта енді Донарума күшті көрсеткіш. Сол матчтан кейін. Бірақ жалпы енді сезонды, қазіргі сезонды 2-3 жылды алғанда енді Рая мықтырақ деп ойлаймын. Донарума негізінде кішкене переоцененный вратарь деп ойлаймын да жеке өзім. Потому что енді ол жас болып шыққан кездерде Италияда мықты Буфоннан басқа орын ауыстыратын қақпашы болған жоқ. Сондықтан как раз сол Донарума шыққаннан кейін енді бәрі ғой Донарума басқа ойын жоқ. Қазір ғой мысалы Викарио бар, мықты бар. Басқа да вратарлар бар. Мартинес или Салиба? Салиба бұл жерде күмән жоқ шығар. Габриэль мен Салиба екеуін дүние жүзіндегі ең... Сол екеуін қоясыз, ар жағын оқымай қойсам да болады екен. Габриэль мен Салиба, Салиба. Хакими или Тембер? Енді жетістікке қарай, тәжірибеге қарай Хакими деп ойлаймын. Бірақ Темберді осы сезон енді көтеріліп келе жатыр. Өткен сезон өтті, өткен жарақат алып, бір сезон ойнамай, осы сезон енді үйреніп келеді. Сол үшін болашақта енді мүмкін Тембер мықты болады, бірақ қазірше Хакими. Так, Мендиш или Луис Скелли? Мендиш қой, енді Мендиш тәжірибесі бар. Ливерпульмен көрсеткен матчты көрдік. Қалай Салахпен ойнаған енді сөз жоқ, керемет. Невиш или Эдегор? Эдегор деп ойлаймын. Невиш екеуі негіз бірге қазір жақсы дамып келе жатыр ғой, екеуі де. Сізге қазір? Қазірше Эдегор. Витиня или Райс? Райс штрафнойдан кейін енді Райс махаббат оқалды ғой бәрімізге. Мерино или Руис? Руис жас, Мерино тәжірибе. Мерино деп ойлаймын. Хвича или Мартинелли? Хвича жақсы көңіл көрсетіп жатыр. Вот негізі сол желтоқсан қаңтардағы трансфер болды ғой. Ең мықты сол жаңағы ойын нәтижесінде әсер көрсеткен трансфер сол Хвича деп ойлаймын. Мысалы, ноябрьде болған жоқ қой. 2-0 сезбей былай әшейін. Разминкада ойнап кеттік, бірақ қазір Хвича өтіп, мүлдем басқа ПСЖ ол. Сол үшін Хвича. Трассар или Дембеле? Дембеле ғой, Трассар енді. Ротацияны ойыншы, бірақ жақсы ойыншы. Бірақ енді Дембеле біраз жетістікке жеткен жас. Сакаға ешкім не істемесе, ауыстырылмаса керек Сака, по-любому. Кім ол жерде? Дуэ. Дуэ жақсы ойыншы. Маған ұнайды, керемет ойыншы, бірақ Сака мықты. Сака мықты, бірақ мүмкін енді Дуэ бір 2-3 сезонда жетіп қалар. Сондай бар, ол жақсы күшті ойыншы. Бірақ қазірше Сака. Ендігі так, ответный матчта не күтіп отырсыз? Арсеналды жеңіс күтемін. Үміт. Реалды да жеңдік қой мысалы. Сондықтан қазірше. Жоқ, енді Реалда жағдай басқа еді ғой. Қалай жағдай басқа енді? Үштен өлмен келді. Реал ол Сантьяго Бернабеу мысалы. Сіз ешқандай аттан, ешқандай аурадан қорққан жоқ қой мысалы. Ойнатты. Осы бірінші ойын ПСЖ-мен. Мен кішкене сол Реал сияқты настрой болған жоқ деп таңғалдым Арсеналда. Или ПСЖ жақсы тактика алды, действительно тактика алды. Жауып қойды защитадан бәрі. Болды екі моментте Арсенал мен Трассарда. Сол кезде салу керек еді. Салғанда мысалы жүздер басқа болатын еді. Бірақ енді оңай болмайды ПСЖ. Бірақ үміт бар әрине. 1-0 деген айтып жатырмын ғой, в принципе. Жоқ, қиын емес 1-0. Мен шотты не істеп жатқан жоқпын. По-любому ПСЖ-да барып ойнайды. Бірақ гол ғой деймін да негізінде. В принципе, бір гол салып, ниче ағарай пенальти шығарып кету болады. 2 гол салып, защита отырып қалу болады мысалы. Поэтому бір гол деген ол қатты преимущество. Ана екеуінен кімді шығады деп ойлайсыз? Интер Барселонадан. Негізі ол жерде ашық күшті ойын болады. Бірінші ойын мен көрдім. Керемет матч болды. Не деген голдар, эмоция. Интер былай қарағанда ақсақалдар ғой, Барсамен салыстырғанда. Бірақ не деген реализация, не деген пас, қандай
ойыншылардың кезінде мен мысалы Тюрамның әкесінің ойнаған көргенмін да мысалы қазір. Тұрды ғой стадионы бар еді ғой. Иә, қазір баласымын ойнап отыр қандай дәрежеде деңгейде. Сол үшін қарымта матч негізі күшті болады. Ашық ойын болады деп ойлаймын. Барселона алға басады, болса. Кім шығады деп ойлап отырсыз? Барселона ұтып кетеді деп ойлаймын негізінде. Интер әрине мықты команда, күшті ойнап отыр, сезоны жақсы. Бірақ енді жастық шақ мысалы. Кешеде сол жас балдар жүгіріп сол жетіп алды ғой. Шығарып алды ғой. Но бірақ Интерде де өйтіп сливать ету болмайды. Мықты команда, тем более. Джузеппе Меаццада ойнайды. Атмосфера жаңағы. Иә. Көмектесуі мүмкін болельщиктері. Көреміз енді. Ол жерде жағдай түсінсіз ғой, Ничья деген. Ол да жерде бір гол шешіп кете алады. Иә. Бірақ гол шешеді мысалы. Мен ойлаймын, мен Барсаның фанаты болып тұрып, 3-3 болғаны дұрыс шот болды деп ойлаймын негізі. Ничья болғаны. Потому что шот үлкен болғанда, мысалы Барселона алдыға, мысалы 2-3 или там 2 гол, 3 гол разницамен ұтқанда, арзаққа барып бірдеңе болуы мүмкін еді да. Дортмунд сияқты бірдеңдей голымыз бар ғой деген сияқты. Қазір 3-3 біз ойнауымыз керек деген жас балалар по-любому несі күшті ғой, олардан қарағанда біз чемпион болғымыз келеді деген амбиция жақсы. Иә. Соны ойлап отырмын, мен Ничья болғаны дұрыс болды. Бірақ мен Арсенал мен ПСЖ-да мен Арсеналды ұтылады деп ойлаған жоқпын. Ешкім ойлаған жоқ енді, бірақ. Иә. ПСЖ-ның тактикасы жақсы болды. Арсеналда да моменттер болды, өздері кінәлі. Шейін ұтылған жоқ, бірақ моменттер көп, өздері реализация нашарлау болды. Енді бірінші матчта тактикалық түрде мысалы ПСЖ-ның тактикасы жақсы стратегиясы алды. Олар енді бәрін зерттейді ғой өздері. Сол үшін енді бірінші матчта Артета жеңіліп қалды, оны мойындаймыз бәріміз. Өйткені результат қой жерде. Қанша сен әдемі ойнасаң да, ұтылсаң, ешкім әдемі ойнаған керек емес мысалы. Иә. Сол, ендігі матчта сәттілік Арсеналға. Рахмет. Барселонаға да сәттілік. Иә, финалда кездесеміз. Иә, сол. 2006 жылғы матч реванш болса, керемет болатын еді. Финалда. Иә, Уэмбли негізі Кулес Барселонаның отаны ғой. Осы жерде келіп Арсенал Барселона көрсе, не деген керемет. Содан кейін де бір подкаст түсіріп жүреміз, иншалла. Шыңғыс мырза, сіздің арманыңыздағы Арсенал, хоть кім болса да, Арсеналда сіз көргіңіз келген игроктар? Футбол менеджер сияқты ғой, мен жинау керекпін ғой. Иә, сіз жинайсыз. 11-ді ма? Иә. Вратар. Вратар. Касильяс шығар. Касильяс енді Реалдың, Испанияның аңызы. Арсеналда да, басқа командаларда жақсы аталар болды. Бірақ енді Касильясқа жететін вратар қазіргі күнге мен мысалы жеке өзіме сол Касильяс. Екі орта? Екі ортаны кезіндегі негізі Рио Фердинанд жақсы ойнайтын еді Манчестерде. Қаншалықты қарсылас болса, негізі сол екеуінің арқасында біраз гол мысалы бір қайтарып алды ғой. Сол үшін ортада Рио Фердинанд деп ойлаймын. Екіншісі Серхио Рамос шығар. Оң жақ? Оң жақта Филипп Лам. Сол жақ? Сол жақта Эшли Коул. Енді жартылай қорғаушы. Үшеу ғой, иә? Бұл жерден вариант өте көп. Әрине Месут Өзил біреуі. Екіншісі Михаил Балак десек болады. Жақсы олда. Мықты керемет ойыншы. Үшіншісі? Германияны чемпионға әкеліп көмектескен. Үшіншісі Кевин Де Брюйне ғой. Енді соңғы 15 жылдығы үздік жартылай қорғаушы. Бәрін пик кезін аламыз ғой. Иә, енді. Енді 3 атакующий. Бұл жерде енді жаңа бәрі қазір Месси, Роналдо дейді. Әрине болады. Месси, Роналдо. Екеуінде аламын. Анри ғой. Жартылай қорғаушыда
мысалы балықтың орнына Беркамп десек те болады. Беркамп либо балық екеуі мысалы. Өйткені Беркамп енді менің сүйікті ойыншым, бірақ балық та көп нәтиже көрсеткен. Единственное, сол Беркампта кезінде жетістіктер жетпей қалды да Голландиямен. Әйтпесе ол да әлемге таралған аңыз болатын еді. Тренер енді қанша эпатажный болса да Жозе Мауриньо деп ойлайтын едім. Мықты, иә. Неожиданно. Иә, өйткені енді әрине мен Арсенал жанкүйері болғаннан кейін Венгер деп айту керек едім. Или мысалы ол сіздің ойыңыз. Иә, Венгер или АПЛ-дың жанкүйері болып сэр Алекс Фергюсон деп айту керек едім негізінде. Олар да топ, мысалы, үштікте. Бірақ бұл жерден мен жетістік бойынша санаймын. Мауриньо енді өзі барған клубта өзі үлкен көрсеткіш көрсеткен еді ғой. Сол үшін мен ойлаймын, ол әр тренерге қолынан келе бермейді, тренердің лайығы емес, бірақ Мауриньо барған клубтарда ұтып, ЛЧ ұтып, чемпион ұтып жүргеннен кейін мен ойымша Мауриньо. Күшті состав болды. Ал енді соңғы сұрақ. Арсеналдың қазіргі ең мықты игрогі? Сака действительно қазір ең мықты деп ойлаймын. Эде Гордон, конечно, ол просто распасовщик болғаннан кейін кішкене көзге түсе бермейді. Саканың гол салғаннан кейін көзге түседі. Жас, болашағы. Бізге үміт күтеміз көбідан. Сондықтан қазіргі үздік Сака, өткенін Андрей. Иә, күшті. Сол, рахмет. Сол, біздің подкаст бітті. Қош, сау болыңыздар. Сіздермен болған мен Заир и Шыңғыс мырза. Рахмет сізге. Сіздерге рахмет. Мы можем еще одну тему снять. Ага. Мы же футбольную викторину разыгрываем. Иә, айта беріңіз. Давайте айта беріңіз. Жоқ, кеспей қоямыз, тұра берсін. Иә, айта беріңіз. Айта беріңіз. Сіздер білесіздер ме, білмейсіздер ме, біз осы керемет Уэмбли спорт барында, қаладағы номер 1 спорт бар. Айына 2 рет гол квиз деген викторина, футбольный викторина өткіземіз. Сенбі күндері. Айына 2 рет. Сол жерде бізде ең қаладағы футбол біліктілер, жанкүйерлер жиналып, команда өзара жаңағы сайыс жарысады. Не жарыс болады ол жерде? Сұрақ-жауап. Тек футбол жайлы сұрақ болады? Тек футбол жайлы. Экрандарда сұрақ болады, жүргізуші болады, и командалар өзара жарысады. Қай команда көп дұрыс, 7 турда көп дұрыс жауап береді, сол команда аяғында көп ұпай жинағаны ұтады. Сондықтан бізде кішігірім өзімізде традиция бар. Кездескен жерлерде өзіміздің квиз болғандықтан сізге де сұрағымыз болады. Мысалы, сіз енді Барселонаның жанкүйері екенсіз. Қанша жылдан бері Барселона болельші етесіз? Негізі 2010-да мен Аргентинаның ойыны көргем. Сол кезде Месси, ол кезде енді бізде ауылда телевизор бар или жоқ қой, короче, сондай жылдарда. И кейін 2014-тен кейін чемпионат мирадан кейін болды уже Барселона болып қалған. Месси үшін. Беркамп деген сияқты. Бірақ, но Месси кеткеннен кейін мен бір ойынын көрген емеспін Мессиның прямой эфирді. Демек, сіз Барселонаға ғашық болғансыз, иә? Ол дұрыс. Сіз енді футболдың жанкүйері болғандықтан сізде міне біздің гол квиз деген ойымыз бар. Осы Уэмбли барда 2 сенбі сайын өтеді. Келіңіздер, бірге қатысыңыздар. Жаңадан келген командаларға жеңілдіктер бар. Осылай бізге қызықты футбол жанкүйерлер қауымдастығына қосылыңыздар. Сізге тегін ойынға сертификат, келіңіздер, күтеміз. Бұны бүкіл мен команда жинап әкелуім керек па? 10 адамға дейін әкелсеңіз болады. Өзімнің команда жинап әкелсем. Сізге тегін, сіздің командаңызға 50% жеңілдік істеп береміз бірінші ойынға. Бұл қай күндері болады аптаның? Сенбі күндері сағат 5-ке қарай Уэмблиде, 2 сенбіде 1 рет. Келесі ойын 10 мамыр күні болады. 10 мамыр күні. Эл Классико болатын күн? Иә, жоқ. 10 мамыр Эл Классико болады ғой. 11 болады Эл Классико. Воскресенье екен. Суббота күні деп отырсыз. Короче, 2 аптада бір. 2 аптада, каждый суббота күні болады. Одан кейін 24-і болады. Все, рахмет. Күтеміз. Қош, сау болыңыздар, келіңіздер, қатысыңыздар.